Сәлеметсіздер ме, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Мың бір сөз. Уроки казахского языка». Наша передача для всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы изучили табыс септак, винительный падеж. Давайте вместе повторим и закрепим прошлую тему. Табыс септак отвечает на вопросы «кімді», «кого», «нені», «что» и имеет окончание «н», «не» после гласных, мысалы «алманы», «яблоко», «оқушыны», «ученика», «т», «т» после глухих согласных, мысалы «кітапты», «книгу», «оқулықты», «учебник». Во всех остальных случаях «д», «д». Мысалы, қағазды, бумагу, дәптерді, тетрадь, қызды, дочь, адамды, человека. После притяжательной формы третьего лица добавляется окончание «н». Мысалы, қызын, его дочь, баласын, его ребенка, суретін, его рисунок. И сегодня мы продолжим знакомиться с грамматикой казахского языка и познакомимся с повелительным наклонением второго лица единственного и множественного числа. Для этого возьмем несколько глаголов. Ойла – думай, биле – танцуй, отыр – садись, эш – пей. Обратите внимание. Простая форма, второе лицо. Ойла – отыр, думай, сиди. Биле, эш, танцуй, пей. Вежливая форма. Ойлаңыз, отырыңыз, билеңіз, эшіңіз. Разберем множественное число. Простая форма. Ойлаңдар, отырыңдар, билеңдер, эшіңдер. Вежливая форма. Ойлаңыздар, отырыңыздар, билеңіздер, эшіңіздер. Простая форма, второе лицо. Ойла, отыр, думай, сиди. Биле, эш, танцуй, пей. Вежливая форма. Ойлаңыз, отырыңыз, билеңіз, эшіңіз. Разберем множественное число. Простая форма. Ойлаңдар, отырыңдар, билеңдер, эшіңдер. Вежливая форма. Ойлаңыздар, отырыңыздар, билеңіздер, эшіңіздер. Бүгінге осы. Смотрите нас завтра на телеканале Казахстан Кокшетау в программе «Мың бір сөз». Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.